Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, зорда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Баяу жүріспен ісі өңбейді, істі ширатыңдар. Облыс әкімі бүгін өңірдегі газдандыру ісін сын қалды. От вас, от Акимов районов, все зависит. Талдықорғандық алты балалы жалғыз бастана баспаналы болды. Харекет қайырымдылық қоры тағы бір отбасын қуантты. Бүкіл қазақ еліне рахметімді айтам. Осылай мен сияқты көп балалы аналарға ұялып беріп атқанына. Жетісулық садағатушылар Қазақстан біріншілігіне дайындалып жатыр. Республикалық чемпионат тамыз қыркүйек айына жоспарланған. Қазіргі таңда жаттығымызды бастадық, қалаға шүкір, бәрі жақсы болып отыр. Баяу жүріспен сөнбейді, істі ширатыңдар. Дәл осылай деген облыс әкімі бүгін өңірдегі газдандыру ісін қатаң сын қалды. Амандығы Баталов жаңа апта басында барлық аудан қала әкімдерін жиып бірқатар тапсырма берді. Күн тәртібіндегі кезек күттірмес мәселелер көгілдір отынмен қамту, құрылыс, жазғы жиын-терін жағдайы. Осыдан 5-6 жыл бұрын көгілдір отын жетісулықтарға арман еді. Көп ұзамай халық көмір тасып, от жағу машақатынан құтылды. Амандық Баталов өзі тікелей қолға алды, 2014 жылдан бері үздіксіз жүргізіп келеді. Бүгінде 1 миллион 100 тұрғын газға қосылған, 144 елді мекен қызығын көріп отыр. Ақсу, Сарқан, Алакөл, Райымбек, Кеген ауданына да жетер күн алыс емес. Тиісті қаржы бөлінді, жобалық-сметалық құжаттары әзір. Жауаптылар жақын арада жұмысты бастайды. Ал текелі Кербұлақ Қараталда жағдай керсінше, аудан шекарасына газ келгенімен құбырларын тарту үйдейлерге жеткізу шаруалары ақсап тұр. Істі ұтымды ұйымдастыра алмаған қала аудан әкімдеріне өңір басшысы ескерту жасады. От вас, от Акимов районов, все зависит на местах, как вы работаете. Мы не должны тебе замечать за то, что ты с ними не проводишь эту работу. У каждого спрашивать, тогда они будут знать. Хотя это не должен ты делать это. Они, каждый из них должен лучше тебя знать у себя в районе. Талғар, Ескелді, Қарасай аудан әкімдері де жақсы деген бағаны ала алмады. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аталған аудандарда баяу атқарылып келеді. Көрсеткіш бойынша Талдықорған 15, Текеліде 10%, жалпы 461 жоба жұмыс үстінде. 95 объекта, где-то 71%. Бүгінгі таңда өсім 57 нысанды құрайды, 35 нысанда жұмыс толықтай аяқталды. Ақсу ауданында 9, Еңбекші Қазақ ауданы 6, Кербұлақ Қарасайда 5 нысан. Күн сайын мониторинг жасап қарап отырмыз. Мектептердің құрылысы біраз мәселе тудырып отыр. Әлі күнгі кей аудандарда білім ошақтарының жобалық сметалық құжаттары аяқталмағандары бар. Олармен жұмысты күшейту қажет. Күн тәртібіндегі өзекті мәселе COVID-19 облыста күн санап өршіп барады. Бүгінгі күні саны 500-ден асты, 321-і індеттен айығып шыққан. Жалпы өсім 1,6%. Әкім дереу шара қабылдауға пәрмен берді. Орынбасарлармен облыстың бас санитарына қолға алуды тапсырды. Азаматтардың бейғамдығы салдарынан дерт жайылып барады. Қажет болса, облыс шекарасын жабуға да рұқсат берді. Әзірге жағдай тұрақталғанша, облыста балабақша мен жазғы лагерлерді бастамау қажеттігін айтты. Занимайся с санврачом, со всеми. Конкретно при том, занимайтесь. С Акимом города занимайтесь. Хорошо, Мангалаш. Жестко. Людей надо беречь. Надо закрывать все подряд, слушай. Қазақ-Қытай шекарасындағы әріптестік қайта жанданады. Биыл Қорғас шекарамаң ынтымақтастық орталығында 5 нысан қолданысқа беріледі. Тағы үшеуінің құрылысы басталмақ. Қамжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорған Қазақстандағы экономикалық дамуы тұрақталды. 2001 жылы шаһарда өнеркәсіп өндірісінің түсімі 5 миллиард теңге болса, 2019 жылы бұл көрсеткіш 76 миллиардқа жеткен. Талдықорған экономикасының негізін өнеркәсіп өндірісі құрайды. 15 ірі және орта кәсіпорын жұмыс істейді. Қатарында қала өңір орталығына айналғаннан кейін қосылғандары да бар. Мәселен, темірбетон, жылсы сүт, жетсу, мажико сындылар. Барлығы 6000-нан аса тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Мына біз тұрған аумақ Талдықорған индустриялы аймағы. Бұл жердің көлемі 595 гектар. Шамамен бұл аумаққа 70 кәсіпорынның орналасуына мүмкіндік бар. Қазірдің өзінде бірнешеуі жұмыс істеп жатыр. Өндірісте қолайлы жағдай жасау мақсатында біздің Талдықорған қаласында индустриялық аймақ 2017 жылы іске қосылды.
барлық коммуникациялар қосылды бұл жерде. Және де кейінгі жылдары бұл жерде жетсу мажыко, және тағы басқа да өндіріс салар іске қосылып жатыр. Шахарда шағын және орта бизнесте ілгерілеуде 15 мың азамат кәсібін нәсіп етіп жүр. Қала жыл сайын қонақ үй, мейрамхана, түрлі қызмет көрсету орталықтарымен толығып жатыр. Жалпы ішкі өнім де артқан. 19 жыл бұрынғы түсіммен салыстырғанда 43,2 есе ұлғайды. Облыс орталығы мәртебесін алған жылдары 2,5 миллиард табыс түссе, қазір 108 миллиард теңге. Табысына сай мемлекетке салығы да еселеніпті. Бүгінгі күнге бюджетке түсетін түсімдер 2001 жылы 1 миллиард 200 миллион теңге болса, 19 жылы 36 миллиард теңгеге дейін немесе 43 есеге ұлғайып отыр. Бұл үлкен көрсеткіш деп ойлаймын. Талдықорған қаласы шағын орта бизнесінде 2001 жылдары 8 мыңға жуық адам жұмыс істесе, 2019 жылға 27 мыңға жуық адам жұмысқа тіркелген. Саудада мәдениет қалыптасты. 2000-ші жылдардағыдай емес, бөлшек тауар айналымы орталықтандырылды. Шахар орталығы Астана, Қарағаш, Шерняз, Көкбазар сынды сауда үйлерімен толықты. Сити Плюс пен Меруерт ойын сауық орталықтары да ашылды. Жалпы өңір орталығында 1332 нысан тіркеліпті. Оның 653-ші сауда орны, 197-сі қоғамдық тамақтану мекемесі болса, 396-сы тұрмыстық қызмет көрсету саласынан. Бөлшек тауар сауда айналымын 2001 жылы 2,9 миллиард теңге болған болса, бүгінгі күні 74,5 миллиард теңгені құрап отыр. Келер жылы Талдықорғанның облыс орталығы атанғанына 20 жыл. Осы жылдар аралығында шахар табысы тулайым, экономикасы оңтайлы, әлеуметке қолайлы қалаға айналды. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы. Әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 8 миллионға жетті, ал елімізде 26 мыңға таяу. Оның 15 мыңға жуығы ем алуда. 77 науқас вирусқа қарсы тұра алмады. Індетті жұқтырушылар саны күннен күнге артып келеді. Елордамыз Нұр-Сұлтан қаласында 700-ге жуық науқас тіркеліп отыр. Бас шаһардағы ахуал жайлы тілшіміз тарқатады. Өткен тәулікте COVID-19-дың белгілері жоқ 490 тасымалдаушы тіркелді, 313 адам вирус симптомдарымен ауырды. Оның ішінде денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов та бар. Министр бұл туралы өзінің әлеуметтік желідегі парақшасына жазды. Ол өзінің қазір инфекциялық ауруханада жатқанын айтып, жұртты сақтық шараларын мейлінше сақтауға шақырды. 12 маусым күні Елжан Біртанов пен премьер-министр Асқар Мамин Жамбыл облысында бірге іссапарда болған еді. Елжан Біртановтан COVID-19 анықталды. Алғаннан кейін үкімет басшысы да тест тапсырған, оның нәтижесі теріс шықты деп хабарлайды премьер-министрдің баспасөз қызметі. Бүгіннен бастап Қазақстанның екі өңірінде карантиндік шаралар күшейтіледі. 15 маусым кешкі сағат 20:00-ден бастап Көкшетау қаласындағы 7 блокпостың жұмысы қайта жанданып, қалада карантин шектеу шаралары күшейтіледі. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысында да бірқатар шектеу шаралары енгізіледі. Оған отбасылық мерекелер, туған күн, үйлену той, ұзату, ас беру сияқты шаралардың жиі орын алғаны себеп. Эпидемиологиялық шараларды сақтамайтын мекемелер де анықталған. Нұр-Сұлтанда да карантиндік ережелер қатаң сақталмай тұр, сол себепті де 15 маусымнан бастап ашылатын кинотеатр, балабақша және ойын орталықтары ашылмайды. COVID вирусын жұқтырғандар үшін 400 қосымша провизорлық орын ашылды. Бұл туралы Алтай Көлгітов өзінің әлеуметтік желісінде жазды. Енді симптомсыз ауру жұқтырғандар бейнеконференция арқылы қашықтықтан емделеді, ал ауру белгілері айқын білінсе ауруханаға жатқызылады. Шетелден ұшып келген жолаушыларды оқшаулау жалғасады, ол үшін Рамада Плаза қонақ үйінде арнайы бөлмелер дайындалады. Сонымен қатар елорда әкімі қызметкерлерді қашықтықтан жұмыс істеу режиміне барынша көшіру қажет екенін айтты. Қазір Нұр-Сұлтанда аспан астында сынама тапсыратын жалғыз орталық жұмыс істеп тұр. Оған қалаған адам ақшасын төлеп жаяуда көлікпен де келіп коронавирусқа қарсы тест тапсыра алады. Орталық таңнан кешке дейін 90 адам ғана қабылдай алады, ал келіп анализ тапсырушылар өте көп, себебі анықтамасыз жұмысқа кіргізбейді. Нәтиже 6-7 сағатта қолыңызға тиеді, тек алдын ала тіркеліп талон алуыңыз керек. Еліміздің бас шаһарындағы эпидемиологиялық жағдай осындай. Азиза Ғазезқызы, Ринат Утиев, Нұр-Сұлтан.
Кербұлақ ауданында коронавирусқа қарсы күрес қарқынды. Арнайы мониторинг тобы күнделікті сауда-саттық пен адам көп шоғырланатын жерлерді тексеріп тұрады. Күні бүгінге дейін арнайы топ 300-ден аса мониторинг жұмыстарын жүргізген. Төтенше жағдай кезінде ауданда 10-ға жуық әкімшілік іс қозғалып ескертпе жасалған. Сарыөзек кентінде 9 адам COVID-19 вирусын жұқтырып, аман-есен айығып шыққан. Олармен байланыста болған 176 адам дер кезінде ауруханаға жатқызылды. Ал қазір коронавирусқа қарсы күрес жүйелі жүріп жатыр. Мемлекеттік мекемелерде, сауда орталықтарында уақытылы залалсыздандыру жұмыстары жүріп тұрады. Санитарлық нормалар 100% сақталады. Барлығында перчатка, маска бар, дезинфекциялайтын антисептиктардың барымен толық қамтамасыз етілген, кіреберіске қойылған. Почтальондардың барлығы форма мен. Біз жаңағы зейнеткерлерге, бірінші, екінші, үшінші дәрежелі инвалидтарға, сөнінген тыл еңбеккерлерінің барлығына үйлеріне апарып береміз, зейнетақысын, жәрдемақыларын үйіне жеткізіп береміз. Ол үшін бізде жаңа хаттасушыларымыздың арнайы формалары бар. Санитарлық нормаларды қатаң сақтаған мекемелердің бірі халыққа қызмет көрсету орталығы. Кіреберістен адамдар кезекке тұрады. Арақашықтықты сақтайтын белгілер қойылған. Ал мекеме қызметкерлері толық қорғаныш құралдарымен қамтамасыз етілген. Келушілер мұнда күту қызмет алу уақытында ешқандай мәселе жоқ дейді. Кезекке тұрдық 10-15 минуттық. Дердің мәселесімен келген. Атымда дер бар екен. Үкімет берген, соны отказын жазып. Әйбет, жақсы бәрі. Қарсы алып жатыр. Жалпы ауданда басаяғы 325 мониторинг жүргізілген. Төтенше жағдай кезінде 9 әкімшілік іс қозғалыпты. Ал осы жолғы тексеріс жұмыстары барысында бірнеше сауда орталығы әкімшілігіне ескертпе берілді. Бүгінгі мониторинг ескертпесі бойынша жаңағы территорияларын жаңағы дистанция біздің химзаводтар келіп территорияларын дезинфекция жасайды, бірақ әлде жаңа бір-екі сауда орындарында өздерінің жаңа автомаксын жоқтығы байқалды. Енді ол бүгіннен бастап аламыз деді, қамтамасыз етіп, сыртқы территорияларын дезинфекция жасауға қамтамасыз ететін болды. Мамандардың айтуынша ауданда медициналық маска бағасы тұрақты. Кәсіпкерлер өз қаражаттарына арнайы бетперделер тігіп, арзан бағада дәріханаларға таратқан. Бұл жұмыс аудан басшылығын сауымен жүйелі жүргізіледі. Басты назарда. Рахат Рахымжанов, Абылай Хоттықпай, Жетісу арнасы. Алты баланың нәсібі талдықорғандық жалғыз басты ана баспаналы болды. Қарекет қайырымдылық қоры мұрындық болып, көп балалы отбасына 5 бөлмелі үй сыйлады. Бұл Алматы облысында табысталған 14-ші үй. Жұлдыз Қадырова 7 жылға жуық қала жағалап пәтер жалдап келген. Алты баланы жетектеп, үйден үйге көшіп жүрді. Айлығы шайлығына жетпейді. Тіпті соңғы айларда табыс көзінен де айырылған. Себебі жалданып, нәпақасын тауып жүрген асханалар карантинге жабылып, күн көрісіне шарлаған. Уже екінші жыл на квартира тұрып жатқаныма, айына 15 мың теңге төлейміз. Светінен бөлек, светі бір 2,5 сондай шығады. 17-18 мыңға барады. Анда мында квартира тұрдық, үй таста тұрдық, анда тұрдық, мында тұрдық. Кейбір жерлерге баламен алмайды квартираға. Сонымен осылай жүріп жатырмыз. Тағдырдың тәлкегін көрген отбасына Қарекет қайырымдық қоры көмектесті. Қордың облыстағы еріктілері Жетісу арнасындағы Болмыс ток-шоуында 5 бөлмелі үйдің кілтін табыстады. Енді осы жұлдызға біз Қарекет қорының 226-шы баспанасын кілтін табыстауға көп балалы отбасына рұқсат етті. Бәрекелді. Рахмет, аман келді. Рахмет. Енді бұйырса 16-сында баспананы табыстаймыз. Қазір құжаттарын рәсімдеу жүріп жатыр. Қор еріктілері бұл отбасына жаңа баспанасын таныстырды. Сыйға берілген үй Талдықорғанға қарасты Еркін ауылында. Балалар мен анасы риза. Әрқайсымыздың жеке бөлмеміз болады. Жеке меншік үйіміз деп қуанып жүр. Сезім, білмеймін, толқып тұрмын да ғашыз. Қарекет қорына осы бүкіл қазақ еліне, аман ағамызға, дарын ағамызға, Гүлмира Мұқанқызына бәріне көптің рахметімді айтамын. Бүкіл қазақ еліне рахметімді айтамын. Осылай мен сияқты көп балалы аналарға үй алып беріп жатқанына Алланың нұры жаусын. Тек қана осындай жақсылықта осылай бәрі отбасына осындай жақсылық тілеймін, береке бірлік болсын. Сол қуаныштымын. Жиналғандар бұл балалардың несібесі дейді. Қуанышты бөлісіп келген ауыл имамы мен әкімі де үлкен отбасына барынша қолдау көрсетеміз деп уәде берді. Енді осы Жұлдыз ханымыз болашақта бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Біз тұрғын болып отырмыз енді. Қолдан келген көмекті аямаймыз. Болашақта бұл баласын
қала мектебін өзіміздің 26 мектебі ауыстырып аламыз. Оған ешқандай қиыншылы жоқ. Болашақта және бұл кісіге мен жұмыспен көмектесем. Одан кейін жаңа Харекет қайырымдылық қорына мұнда бір рахмет. Бұл Харекет қорының 1000 теңгеге баспана бағдарламасы арқылы беріліп отырған 226 үйі. Қор еріктілері облыста осындай шын мұқтаж жандарды тауып көмек көрсете бермек. Алмат Хамид, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Енді өзгеде жаңалықтарға ойысақ, бүгінде әлемде 8 миллионға жуық адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 436 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4 миллион 200 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Грекияда жазғы туристік маусым ашылды. Демалыс мекемелері саяхатшыларды қабылдай бастады. Дегенмен әзірге грек жеріне 29 елдің өкілі ғана кіріп демала алады. Мұнда келушілердің барлығы коронавирусты анықтайтын тесттен өтіп, тексеріс нәтижелері теріс болған жағдайда ғана саяхатын жалғастырады. Бірақ биліктің мұндай шешімін жергілікті тұрғындардың барлығы бірдей қолдап отырған жоқ. Алайда шекараны ашу Грекия экономикасы үшін маңызды. Өйткені туризм мемлекет экономикасының басты саласының бірі. Испания маусымның 21-нен бастап Шенген аймағына кіретін елдермен шекараны ашады. Бұл туралы елдің премьер-министрі Педро Санчес мәлімдеді. Содан кейін билік өзге елдермен байланыстыратын шекараны ашуды да қарастырмақ. Үкімет басшысының айтуынша, енді шетелден келгендер міндетті карантинге жабылмайды. Айта кетейік, Испания коронавирустан ең көп зардап шеккен елдердің бірі. Індет таралғалы бері Пиреней түбегінде 243 мыңнан астам адам вирусты жұқтырып, дерттен 27 мыңнан аса науқас көз жұмыпты. Францияда тағы да нәсілшілдікке қарсы шеру өтті. Билік мұндай акцияға уақытша шектеу қойғанымен көшеге мыңдаған адам жиналды. Шеруді полицейлердің қолынан жапа шеккендердің туған туыстары республика алаңында ұйымдастырған. Көп ұзамай мұндағы ахуал шиеленісіп, полициямен қақтығыс болыпты. 30 адам қамауға алынған. Наразылық акциясынан кейін мемлекеттік кеңес елдегі төтенше жағдайға қарамастан шерулерді өткізуге рұқсат беру туралы шешім қабылдады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Алакөл жағалауындағы жедел құтқару жасағының жұмысы еселене түсті. Бұдан былай олар өрт қауіпсіздігіне де жауап береді. Қазіргі таңда Ақши ауылында өрт сөндіру бекеті бар. Енді келер жылы арнайы өрт сөндіру бөлімі салынады дейді салаға жауаптылар. Айдынды көл жағалауында әпсәтте дауыл тұруы мүмкін. Күн райы ашық болса да, табиғат кезгелген уақытта тосыннан мінез көрсетеді. Сол себепті судағы оқыс оқиғалардың алдын алу үшін тәулік бойы құтқару қайықтары жағалауда жүреді. Внимание, патрульный круг. Выезжаем на патрулирование. Побережье озера Алакөл. На озере Алакөл часто бывает, что дуют сильные ветра. Алакөлде қатты жел жиі болып тұрады. Салдарынан адамдар көл жағалауына шыға алмай қалып жатады. Дәл осындай кезде біздің құтқару тобымыз жағалауда қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Сондай-ақ қазір суға түсу шекарасын белгілеу жұмыстары жүріп жатыр. Алакөл құтқарушылары биыл өрт қауіпсіздігіне де назар аударып отыр. Жаз айларында Ақши ауылындағы жедел құтқару бөлімшесі қызметкерлерінің жауапкершілігі арта түседі. Оларға өрт сөндіргіш екі көлік бөлінген. Өрт сөндіру бекеті жағалауға жақын болғандықтан судан ешқандай проблема болмайды. Мамандардың мәліметінше өткен жылы көлге кеткен 46 адам құтқарылған. Абырой болғанда қайғылы оқиға тіркелмепті. Рахат Рахымжанов, Антон Хаттиновский, Жетісу арнасы. Садағат ұда новылы спортшылары Қазақстан біріншілігіне дайындалып жатырым. Республикалық чемпионат тамыз 42 айына жоспарланған. Айты кетейік жерлестеріміз ел құрамасын түгел жасақтай. Жетсолықтары былтыр лицензиялық турнирда үздік шығып, Токио Олимпиадасына 4 жолдама жеңіп алды. Денис Ганкин, Ильфат Абдулин және Санжар Мусаев Нидерланды елінде өткен әлем біріншілігінде командалық есепте 6-шы орыннан көрінді. Бұл жерлестеріміздің Токио Олимпиадасына жолдама алуына жеткілікті болды. Сонымен қатар, жекелесін бойынша да жетісулық мергендер дүбірлі додада ел намысын қорғамақ. Бұл қыста Алматы облысының жігіттері Қазақстан чемпионатының топтық сайысында бас жүлдені жеңіп алған еді.
Физически, да, готовы, ребята, уже форму пришли. Спортшылар физикалық тұрысын алғанда бабына келді. Қазір техникалық, психологиялық дайындығын арттыруда. Біз аптабыстық болса да, жаңбыр нөсерлетіп жауса да, немесе ұйтқып соққан желде де жаттыға береміз. Өйткені басты мақсат, олимпиадада ел намысын лайықты қорғау. Ильфат Абдуллин қазір бабына келіп қалды. Аптасына 5 рет 2 уақыттан тынымсыз дайындалып жатыр. Басты мақсат, спорттық бабын жоғалтпай, тәжірибені жетілдіре беру қажет. Ильфат Абдуллин бұған дейін онлайн режимінде өзге спортшылардай жалпы дене дайындығын өткізді. Енді техникалық, тактикалық шеберлікті арттыруға күш салып жатыр. Енді олимпиаданы өзгерткеніне 2021-ге қатты әсер тигізген жоқ мен үшін. Әлі өзім жаспын, әлі дайындықты жасаймын. Қазіргі таңда формамыз өте жақсы. Әлі бірақ жетпеген жерлеріміз бар, соған жұмыс істеу керек әлі. Санжар Мусаев Қазақстан құрамасының белді мүшесі. Садақтан атумен айналысқанына 10 жылдан асты. Осы уақыт ішінде еліміздің бірнеше мәрте жеңімпазы болып, халықаралық жарыстардың жүлдегері атанды. Қазір 70 метр қашықтықта орналасқан нысанаға оқ атып, шеберлігін шыңдау үстінде. Егер де қазір аяқ астынан чемпион Қазақстан болатын десе, мен және менің командам дайынбыз. Жаттығу кезінде үлкендер жаттығатын кезде тек қана үлкендер 3 адам немесе 4 адам. Біз кішкентай балаларымызға жаттықпаймыз. Олар бөлек уақытта жаттығады, біз бөлек уақытта жаттығамыз. Енді арақашықтық бізде 1-1,5 метр сақтаймыз. Қауіпсіздік шарасын сақтаймыз. Жерлестеріміз індет сейіліп жарыс өткізуге рұқсат берілген жағдайда Қазақстан біріншілігіне қатысуды көздеп отыр. Ол тамыз 42 айларында Талғар ауданында ұйымдастырылмақ. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күн қауышқанша аман сау болыңыздар.